Ақтөбе халықаралық әуежайында транзиттік рейстер тоқтатылды. 23 наурыздан бастап Ақтөбеден Мәскеуге ұшақ ұшпайды. Ішкі рейстер ғана кесте бойынша қызмет көрсетіп жатыр. Алдын ала сатылған билеттер кері қайтарылып, құны толық төленеді. Басқа елдермен шегара жабылды. Алайда Қазақстанға келген шетел азаматы өз еліне жіберіліп, өзге елдегі отандастарымыз орала алады. Оған шектеу жоқ. Сонымен қатар шетелге емделуге баратын адамдар шегарада арнайы медициналық анықтамасын көрсетуі тиіс. Темір жол вокзалда транзиттік пойыздардың тоқтатылды. Республика ішілік пойыздардың жүріп жатыр. Енді мына автовазал экспресс дейтін Ақтөбе, Оренбург, Казань тағы басқа қалаларға рейстерді тоқтатылды. Ақтөбе, Орал, Қостанай деп сондай маршруттардың жүріп жатыр.